Еліміздің авто өндіріс саласы қарқынды дамып келеді. Бір ғана Қостанай зауытында көліктердің 10 шақты түрі шығарылады. Жеңіл машина, арнайы техникалар өндірісі де жыл санап артып келеді. Биыл бұл көрсеткіш былтырғы қарағанда 2 есе өскен. Өскемен зауытында да өткен жылы 120 мың жеңіл көлік құрастырылды. Отандық авто өндірістің аяғы алсын тілшіміз бағамдады. Дәулет Нысанбаев автозауытта 6 жылдан бері жұмыс істейді. Дәнекерлеу цехының бригадирі. Қарамағында 5 адам бар. Олар көлік кузовын құрастырады. Дәнекерлеуден шығатын кузовқа есік орнатамыз. Одан кейін түзетіп, техникалық процесс бойынша бәрін түзетеміз. Кәсіпорын жыл санап экспорт ауқымында арттырып келеді. Былтыр Қостанайда құрастырылған көліктердің 3000-ға жуығы шетелдерге экспортталды. Ал олар биыл бұл көрсеткішті 20 мыңға жеткіземіз деп отыр. По итогам прошлого года. Өткен жылы Қазақстанда 50 мың жаңа машина сатылған, соның 25 мыңы Қостанайда шығарылған. Ішкі нарықтағы үлесімізді одан да арттыра түсуге мүмкіндігіміз бар. Ал әлемді дүрліктірген коронавирус біздің негізгі бренд қытайлық маркалы автокөлік өндірісіне еш әсер еткен жоқ. Техника қосалқы бөлшектер келісімге сай жеткізіліп жатыр. Автозауытта 1300 адам жұмыс істейді және барлығы өз мамандарымыз. Сондай-ақ Өскеменде былтыр 120 мың жеңіл көлік құрастырылды. Отандық авто өндірушілер 7 жаңа түрін жасақта. Ерекшелігі көліктерді алыстан смартфон арқылы оталдыруға болады. Көліктің техникалық жағдайында бақылап отыруға мүмкіндік жасалған. Осындай жаңашылдықтың арқасында отандық авто өндіріс 15%-ке өсті. Гүлзия Нақыпқызы, Мағауия Қалиев, Қостанай, хабар 24.